Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, армысыздар, қадірменді көрермен. Эфирде Емен жарқын бағдарламасы. Студиямыздың бүгінгі мәртебелі қонағы Қазақстанның мәдениет қайраткері, халықаралық Алаш әдеби сыйлығының лауреаты ақын Әділғазы Қайырбеков. Арнамызға қош келдіңіз, аға. Көңіл күйіңіз қалай? Бәрі жақсы. 60 деген тал түс дейді, сол рас па деп сұраған екен бір журналист, елімізге танымал бір ағамыздан. Сіз де енді сол 60-тың асқаралы биігіне шықтыңыз. Оның соншалықты тал түс екенін білмеймін. Содан соң мынау зейнеткерлік жасқа да жақындап қалдық енді бір 4-5 айдан кейін. Сол зейнеткерге зейнеткер болғаннан кейін сен зейнеткерсің деген сөзді естіген кезде бәлкім мойындайтын шығармыз. Әзірге онша мойындап та жүрген жоқпыз. Енді мынау бүгінде енді есімі Алташқа белгілі қайбір тұлғаны алсақ та, олардың төркіні сол алтын бесік ауылға барып тіреліп жатады. Сол бір қазыналы, қасиетті мекенге деген сағыныш жас ұлғайған сайын арта түседі. Әсіресе мынау ауылын өзінің қаламына арқау етпеген ақын жоқ қой енді. Сіздің өзіңіз мысалы ауылға ат басын соңғы рет қашан бұрдыңыз? Ауыл қай жақта? Мен енді бұрынғы Семей облысы Ақсуат ауданы, қазіргі Шығыс Қазақстан облысының Тарбағатай ауданында туып өстім. 10 жылдық мектепті сонда бітірдім. Ауылым сол кезде Сұлутал деген совхоздың орталығы болған еді. Кейін 2010 жылы Жәндіке деген ауыл суға кетті. Сол менің жаңағы 10 жылдық мектеп бітірген ауылым совхоз орталығы болған. Қазір 3 шақырым жерден басқа жерден жаңа ауыл салынды. Ал жалпы өзім туып өскен ауылым ол Қожыгелді деген бөлімше. Маған өте ыстық. Сонау 70-ші жылдары Қожыгелдіде бір 30 үй болатын. Содан кейінгі көп аумал төкпелі замандардың бәрінде де мен бір таңғалатын, Қожыгелдіде әлі күнге шейін 30 үйлі ауыл сол сол қалпында сақталып отыр. Қалың шидің арасында, өзен жағасында. Бұл енді ауылға деген сағынышты әрине баса алмайсың, оған әр уақытта оралып соғып тұрасың. Мен де сол ауылға 2-3 жылда бір барып тұрам енді. Жыл сайын барам деп айта алмаймын қазір. Соңғы рет бір барғанымда осы мына Қожыгелді батырдың атын аудан орталығында бір мектепке бермекші болып жатыр екен. Соған байланысты мен бір жазған поэмам бар. Ол Дидар газетінде тағы бір басылымдарда жарық көрген. Содан сол Қожыгелді батырдың ауылынан шыққан деп, бәлкім сол Қожыгелді батыр туралы жазды деп шақырған шығар, барып қайттым. Бірақ кейінгі бір естуімше Қожыгелді батырды сол анау деп, мынау деп кейбіреулер мойындағысы келмейді. Бірақ бір нәрсені айтуға болады. Мысалы Бекмаханов Кенесары туралы жазған үлкен еңбегінде айтады. Кенесары қозғалысына шейінде отаршылдыққа қарсы көтерілістер жаңағы әр жерде Қазақстанның түкпір-түкпірінде болып жатты дейді. Ал мынау Кенесарының қозғалысы 1836 жылы басталса, Қожыгелді 1826 жылы оққа ұшқан. Сонда арасында 10 жыл жатыр табаны керек дей. Қожыгелді де сол орыс отаршылығына қарсы шыққан, кәдімгідей қарулы көтеріліс ұйымдастырған адам. Ол туралы біраз архивтік дүниелер бар, бірақ соны енді оны жаңағы дәлелдеу үшін ол бір керемет жаңағы бір шайқастың ішінде көрінбеді деп оны жоққа шығаруға болмайды. Бұл отаршылдыққа қарсы күрестің батырлары. Мен сол Қожыгелді батыр дейтін өзім бір поэма жаздым. Мен Қожыгелді батыр деген дүниемді бас жағымда сол шағын бір екі шумағын оқып берейін. Қара боран соқса да сары дауыл, батыр туған қазақтың бағына бұл. Қожыгелді батырдың аты менен аталады осынау шағын ауыл. Ауыл шеті құба дөң биік қабақ, ғұмыр жолын кім қалай тұйықтамақ. Қожыгелді батырдың мазары тұр қыш кірпіштен өрілген қиып қалап. Анадайда барқыт бел сілемдері түйе мойнақ талай сыр түрен көріп, қалба таудың бауырын дүбірлеткен қабанбайдың қаһарлы түмендері. Уақыт желі соғады тынбай тағы мәңгіліктің таңбасын кім байқады. Ата тарих жадында жаңғырмаса ұрпақ қалай танымын ұлғайтады. Осымен барып Қожыгелдінің жаңағы тарихына кетіп қаламыз. Міне бұл менің өзімнің туған жеріме деген, туған ауылыма деген сол сағынышымнан туған дүние. Бәрекелді енді. Мынау енді ауыл дегенде жалпы енді алдымен әке мен шеше, ата әже бірге өскен құрбы құрдас деген сияқты 10 жыл білім берген мектеп еске түседі ғой енді. Сонымен бірге мынау ақылдың кені, тәрбиенің бұлағы болған қариялардың қариялар өз алдына бір төбе енді.
сол үлкендерден қандай өнеге алдыңыз? Өзіңіздің бір кейінгі өміріңізде бір ерекше бір із қалдырған сондай бір оқиғалар есіңізде ме? Бұл енді ауыл қарттары дегенде мен көз алдыма сол шағын Қожагелді ауылындағы ақсақалдардың бәрі көз алдыма өте бастайды. Әкем өзі жақсылық дегенсе 30 жыл мал дәрігері болған, қақсоқпен шаруасы жоқ, көп сөйлемейтін сондай кісі. Ал енді сол ауылда бір ақсақал болды, айда бол деген. Ол кісі өзінің шеберлігі мен жаңағы оқыптылығы мен сөзімен емес, ісімен ардақты болған кісі. Сол кісінің ауылдағы шөп қорасын қоршайтын шарбақты өзі әдемі қып тоқып алады. Оның Айдаболдың шөп қорасы керемет, жаңағы биік шарбақтармен қоршалып тұрады. Соның қызығып қарап жүрем, әкем айтып жүреді, шіркін-ай, менде бір осындай шарбағым болса ғой шөп қорамда деп. Өзі екі қолы бір қолынан соғыста, екінші қолын аттан құлап мертігіп, сонымен қолынан ешқандай қара жұмыста ештеңе келмейді. Сол 9-шы класс бітірген жылы мен шөй каникулда сол Айдаболдың қасында жүрдім де, ақырен ол кісінің қалай тоқитынын шетенді үйрендім. Шетен шарбақты. Одан кейін өзің бойына барып, жаңағы саусақтың саласындай жіңішке бірдей шыбықтарды қиып алып кеп, дайындап, оның барын қадасын қағып, содан кейін тура сол айды бұл сияқты шетен тоқыдым. Оң ғана шетен тоқыдым. Әкемнің шөп қорасын керемет қоршап бердім. Әкем қатты қуанды. Ауылдағы кісілер бәрі келіп көрді. Айдаболдың өзі басын шайқап тұрды. Бұл туралы жазған балладан бар енді әңгіме, бірақ сонда айтайын дегенім, Айдаболдың ауыл қариясының өнегесі. Иә, сонда бізді ауылдың балалары жинап алып айтқан жоқ. Ана әке шешелеріне көмектесіп, шөп шарбақ, шөп қорасына тоқып берсеңдерші деп айтқан жоқ. Ал өзінің ісімен ол бізге өнеге болды. Мен сол арқылы сол шөп шарбақты жаңа қоршап бердім. Кейін мен барып 10 жылға шейін тұрды жаңағы. Бұзылмай. Бір енді бұл 16 жастағы баланың кәдімгі үлкеннен көрген нәрсесін істеп, кәдімгі өзінің бір әке шешесінің бір қуантуы қошын айтқан кезде алғашқы қолғабысы кәдімгі. Керемет екен, иә. Әдетте мынау сөз қуған жанның басым көпшілігі қазгудың журфагында оқуды армандайды ғой. Дегенмен енді сіз мынау журналистикада емес, қазгудың филология факультетінде оқыпсыз. Жалпы менің о басты енді сөзге, әдебиетке деген құмарлығым ерте басталды мектепте жүргенде. Бірақ неге екенін білмеймін, журналистика факультетіне келем деген ой болмапты менде. Айтыр, маған осы тіл әдебиеті факультеті ұнап тұрды. Алматыға келгенде де осы Абай атындағы педагогика университетіне тапсырмақшы болып келген. Аяқ астынан 5 жігіт ауылдан келген бағытымызды өзгерттік те, документтерімізді қазгудың филологиясын тапсырдық. Содан кейін сол жылы мектепте оқуға түсіп кеттім. Бітіргеннен кейін Сәйіт Мұқановтың музейі алғаш ашылайын деп жатқан кезде профессорымыз, ұстазымыз Тұрсынбек Кәкішев бізді сол кезек-кезек сол музейге жіберіп жататын сол кезде. Мен де сол кісінің ықыласына бөленіп музейге алғаш, музей ашылғанда алғаш сол музейдің экскурсия боты болып, экскурсия жүргізіп бастадым 1970 жылы. Бірақ одан кейін аз уақыттан кейін мен қазақ телевизиясына құрдастар жастар бағдарламасы бар ол кезде, соған қызметке ауысып кеттім. Құсман Егісінов, Фатима Бегімбаева сияқты белгілі тележурналистердің қоластына түстік. Бірақ онда да көп істеген жоқпын. 2 жылдан кейін 2-ші жыл республикалық Лениншіл жас газетіне ауыстым. Мен сөйтіп содан 22 жыл бойы журналистикада жүрдім. Ақын жазушы болам, журналист болам деп Алматыға келген жастардың енді алғашқы арманы әрине жаңа айттым. Қазгудың журфагына түсу болса, екінші бір арманы сол мынау қаладағы, жалпы республикадағы белді басылымдарда, газет журналдарда жұмыс істеу болатын енді. Сіздің сол екінші арманыңызда орындалған екен. Сол кездегі мынау аты жер жарған Лениншіл жаста бақандай 10 жыл қызмет етіпсіз. Жалпы мына Берікұлдың шекпеніне қалай іліндіңіз аға? Бұл енді жаңағы осы бір жағы телевидениенің арқасы болды. Мен сол телевидениеде жүрген кезде мораль тақырыбына әдептен озбайық дейтін бір хабарды жүргізіп жүрдім. Алты бақан жасайтынбыз енді. Бірақ содан әдептен озбайық дейтін хабарға көзі түскен Лениншіл жастың бөлім меңгерушісі Жарылқап Бейсенбайұлы, кейінгі үлкен шоқан танушы, сол кісі жаңағы осы менің мораль тақырыбына, адамгершілік тәрбие тақырыбына
жасап жүрген хабарларыма көңіл толса керек, өйткені өзі адамгершілік тәрбие бөлім басқарып отырды еншіл жаста. Сол кезде одақта бір екі үш ақ республикада, республикалық газетте сондай бөлім болады екен, басқа көбісінде жоқ. Сондықтан жаңағы өзіне адам іздеген кезде Жарылқа Бейсенбайұлы мені қолай көрді ме, содан шақырды, бір екі мақала жаздырды. Содан кейін онағаннан кейін өзі жұмысқа Бердіқұловқа айтып мені жұмысқа алғызды. Сол үшін қасында мен журналистикадағы жаңағы еңбегімді бастадым. Жанболат Ауыпбаев, Жарылқа Бейсенбайұлы, Қуаныш Шиенбаев, Өтеген Оралбаев сияқты сол кездегі Қамбар Керейқұлов, міне осындай азаматтармен бірге біз еншаста еңбегімізді бастадық. Енді ол тілең жағы шетінен мүйізі қарағайдай журналистердің басы қосылған жер болды ғой енді. Содан кейін мен бір қызығы сол адамгершілік тәрбие бөлімінен бастадым да, соның көбінесе мәдениет, әдебиет, ғылым, өнер бөлімдерінде жұмыс істедім. Мен жаста да кейін Халық кеңесінде, Қазақ елі дейтін газеттердің бәрінде. Міне сонда мына өзі бағытым әдебиет, мәдениет, өнер жағында болғаннан кейін менің жаңағы өлеңіме ешқандай кедергісі болған жоқ. Ал енді оның екінші бір жағы газетте, ол кезде республикалық ондай газеттерде жұмыс істеу, іс сапармен жан жақты шарлайсың. 19 облысты түгел араладық. Кейде өзіңнің бөлімің емес, басқа бөлімнің тапсырмасын да орындау үшін іс сапарға шығып жатасың. Мысалы бір есімде, Арал ауданынан, Қызылорда облысының Арал ауданынан 80 дейтін станциядан бір азамат жазықсыз сотталып кетіп, соған араша сұрап әйелі тағы да көп адамдар хат жазған деп айтасың. Соны мен барып тексеріп, араша дейтін үлкен мақала жаздым. Сонда ана бір адамның тағдырына реншіл жас араласып отыр. Бір жылдан кейін әлгі жігітті химияға шығарды да, жазасын жеңілдетіп босатты. Өйткені ол жазықсыз сотталған жігіт. Міне соған сол кезде газеттің ықпалының өзі керемет қой. Мынау 80-ші жылдардың аяғы, 90-шы жылдардың басы, жалпы қазақ халқының тарихында алтын әріптермен жазылатын кезең, сол 91-дің желтоқсанында үш ғасырға созылған бодандықтың қамыты мойнымыздан түсті. Сол азаттық таңын ақын жүрек қалай қабылдады? Тәуелсіздік келген кезде біз әрине бөркімізді аспанға атып қуандық. Сол кездегі бүкіл қазақ зиялылы қауымының, жазушылардың, ақындардың басында қалып үйді айтып жеткізу қиын. Өйткені бұл кенеттен келгендей болды. Ұзақ жылдар бойғы ата-бабамыздың күресіп жете алмай келе жатқан арманына біз оңай қол жеткізгендей болдық. Оның үлкен бір себебі СССР-дің күйреуі, жаңағы қоғамдық жүйенің бір шығуы, содан кейінгі мемлекеттердің, республикалардың жаңағы өзінің азаттығын, тәуелсіздігін алу жолындағы талпынысы ғой енді. Тәуелсіздік туралы енді сол жылдары біздің көңіл күйімізді жеткізетін көп дүниелер жазылды. Мен бір шағын өлеңімнен үзінді оқып берейін. Тәуелсізбін, мойнымда жоқ қамытым, айқындалды жүрер жолым бағытым, қаншама жыл азап бейне шектім мен, қамытымды тастадым ау ағытып. Тәуелсізбін, опыну жоқ ойымда, таңғы жайып өтер енді тойымда, терезесі теңелдейді шет жұрттар, қазақ елі азаттығы мойындап. Тәуелсізбін, аяқта жоқ шідерім, тас түнекте үзілетін күдерім, сол шідерім быт-шыт болды апырай, бұл кеудеме сыймай тулап жүрегім. Тәуелсізбін, мәңгіру жоқ миымда, әрбірсім бітуші еді қиындап, бәрін енді өз қолыма алдым мен, бастадым деп бір Аллаға сиынғам. Тәуелсізбін, сирақта жоқ кісенім, кісеніммен бірге туған кіседім, енді міне биік-биік баспалдақ еркін аттап шығамын да түсемін. Тәуелсізбін, ояну бар санамда, тосамын ай кеудемді ақ самалға, өз үйімнің қабырғасын қалаймын, артық бақыт бар ма бұдан адамға. Бәрекелді, Алла разы болсын сізге. Енді Әділ Қазағайын, сіз ғылымға да үлкен еңбек сіңіріп келесіз. Кезінде мынау тәуелсіздік жылдарындағы қазақ поэзиясы деп аталатын зерттеу мақаласын жазған екенсіз. Расында да енді азаттық алған жылдары ұлтымыздың поэзиясы, қазақ поэзиясы қалай өзгерді? Бұл алдымен бұл тақырыпқа қалай келгенімде бір ауыз сөз. Мен 2000 жылдан бері Алматыдағы Сәбит Мұқанов пен Ғабит Мүсіреповтің музей кешенін басқарам. Екі классик жазушымыз, екі алып жазушымыздың өмірі мен шығармашылығына қатысты көп дүниелер қолымда. Содан мен бір әңгімелер естідім. Осы мына музей
бул тек гана агартуучулук, насихаттык жанагы сондай багытта эмес, бул жер ғылыми багытта болу керек. Ол ғылыми багытта болганда әсіресе мына әдеби мемориалдык музейлер, булар эн жазуучулардын музейи көбүнесе, булар таза ғылым менен көбүрөөк айналышуу керек. Мисалы сол жазуучулардын өмүрү менен чыгармачылыгы зерттелүү керек, алардын көп томдуктар дайындалуу керек, алардын энциклопедиясы дайындалуу керек деген сыяктуу. Мен осындай ойдо жүргөнүмдө маган мына музейди ғылым кандидаты немесе ғылым доктору басқару керек деген әңгіме шықты. Сол кезде мен ойладым, ертең мені мына жерде отырғанда енді айтады ғой біреу, мынау ақын жазушының музейін неге басқарып отыр деп. Сонда мен бірақ осы ғылыми жұмысымда Сәбит Мұхамедтен де ғабит мүсіреповтен де емес, кейіннен бұл кісілердің өмірі мен шығармашылығына қатысты көп жаздым, баяндамалар, ғылыми баяндамалар жасадым, оны жеке кітап қылып шығардым. Бірақ менің тақырыбым жаңа тәуелсіз жылдарындағы қазақ поэзиясы. Мен бұл өзім таңдадым тақырыбымды. Содан кейін әдебиет институтына барып, сол кезде академик Серік Қирабаев қазіргі заман әдебиеті бөлімінде сол кісіге барып жолығып, осындай тақырып, осындай бастап едім жұмысымды ақырындап, қалай қарайсыздар дегенде ол қуанып кетті. Мынау тақырыпты біз шұғыл қолға алуымыз керек, осыны ары қарай мен өзім жетекші болам деп сол кісі. Сөйтіп сол кісінің жетекшілігімен мен қорғап шықтым. Ол тез жазылды жұмысым, өйткені материал көп болды. Мен тек қана алғашқы 10 жылды ғана алдым тәуелсіздіктің, 91-2001 жылдарды ғана. Ол жылдардағы поэзиядағы ерекшелік, бұл енді кешегі әлгі ұралаған партияға, көсемге деген жалпақтау жоқ. Таза өзі бір саябырлаған, енді бір сығымдалып, кәдімгі азат елдің, тәуелсіз елдің ақынының дауысы қалай естілейді дейтін кез. Міне осы кезеңде қатысты біраз дүниелерді саралап, жаңағы талдап деген сияқты жаздым мен сол кезде. Енді мынау ақын Әділғазы Қайырбековтің өмір жолына зер салып қарасақ, сенде еңбек жолыңызды жаңа музейден бастаған екенсіз, кейін енді телевидениеде жұмыс істедіңіз, белгілі газет журналдарда жұмыс істедіңіз. Дегенмен сол жаңағы айттыңыз ғой, 2000 жылдан бастап қайтадан сол музейге қайтып оралдыңыз. Ол жерде басшылық қызметте келесіз содан бері. Жалпы осы музейде осы жұмысты таңдауыңызға не себеп болды? Және осы саланың жұмысы, осы саладағы жұмыстың ерекшелігі жөнінде айтып кетсеңіз көрермендерімізге. Енді 2000 жылы мен музейге келуіме бірден бір себеп болған жағдай, Сәбит Мұқановтың бәйбішесі Мәриям апамыз қолқалап қоймады. Өйткені Сәбит Мұқановтың 100 жылдық юбилейі келе жатыр, ғабит мүсіреповтің 100 жылдық мерейтойы келе жатыр. Сол қарсаңда мына музейге біраз білетін, біраздан басшылық жасау керек деп ол кісі көп айта берді, мені жұмысқа шақыра берді қайта-қайта. Тұрсынбек Кәкішев қайтқызды, ұстазым бір кезде. Содан мен әрі ойлап, бері ойлап осы музейге келдім. Және келгенімде тура сол жылы жаңағы Сәбит Мұқановтың 100 жылдық мерейтойы ЮНЕСКО шешімімен, үкімет қаулысымен өте жоғары деңгейде аталып өтті. Театрға аты берілді, облыстық драма театрына солтүстік Қазақстандағы мектеп ашылды. Екі жылдан кейін ғабит мүсіреповтің 100 жылдығы келді. Ол да ЮНЕСКОның шешімімен, үкімет қаулысымен жоғары деңгейде аталып өтілді. Мен содан бастап осы жаңағы қайнаған жұмысқа кірісіп кеттім. Ал енді музей деген бұл қасқағым сәттің бір тоқтап қалған қасқағым сәт деп айтады. Өйткені ондағы жәдігерлер, мынау экспонаттар, олардың бәрін тірілтпесең, сөйлетпесең үнсіз тұра береді. Ал егер әрқайсысын түртіп қалсаң, онда телегетеңіз ар жағында сыр жатыр. Музейге көзқарас бізде енді өзгеретін шығар деп ойлаймын. Өйткені елбасының өзі осы елдегі музей ісіне байланысты ылғи баса айтып келе жатыр. Өйткені ол тарихымыз, ол жадымыз. Міне жадымызды жаңғарту, рухани жаңғыру кезінде біз осы музейлерімізге үлкен көңіл бөлуіміз керек. Оның ішінде енді қазір барлық музейлердің жағдайы жақсы деп айту қиын. Қазіргі заманауи технологиямен жабдықталу керек. Қазіргі цифрлы жаңа форматқа көшу керек. Барлық экспонаттарды есепке алу, оларды оңай көрсету, жұртқа осының бәрі жүзеге асу керек. Бұл үлкен ғылыми жағы жұмыс. Жүйелік жұмыс дейсіз ғой. Жүйелі жұмыс болу керек. Е, оған әжептәуір қаржы керек. Міне осы жағын алғанда музейлерді көп шаруалар күтіп тұр алдағы уақытта. Ал оның үстінде мен енді мына әдеби музейді міне осы 17 жыл бойы басқарып келе жатқанда көзім жеткен бір нәрсе, музейге деген көзқарасты өзгерту керек. Музейді тек қана ақпараттық, насихаттық,
әлгі оқушыларды алып кеп, адам санын көбейтіп, тек сол үшін ғана қызмет етеді деп ойлау керек. Музей, әдеби музейлер ғылым жұмысымен айналысу керек. Олар тереңдеп бару керек. Мысалы, мен біраз жылдар болды, Ғабит Мүсіреповтің энциклопедиясын қолыма алдым. Ол энциклопедия сөзінің оң шаруа емес, кезінде өзім ұлттық энциклопедия редакциясында істеген тәжірибем бар. Ал енді бұл ұзақ жылдарға жоспарланатын жұмыс. Ол өте бір инемен құдық қазғандай жұмыс. Енді бұл енді біздің тарихымыздың да, кешегі өткен тарихта, тарихымыздың да бір несі ғой, жатқан бір кені ғой енді бұл. Сол жақтан бір жаңа ғылыми жұмыстар арқылы елге насихаттауға, көпшілікке таныстыруға бір мүмкіндіктер бар. Қазір не жазып жүрсіз аға? Жалпы поэзияңыздың жай күйі қалай? 60-қа толған кезімде мен үлкен той жасамадым, жаңағы ашылып, шашылып, төгіліп деген сияқты. Мен бір үлкен жұмыс тойға алып жүретінмін. Ол өзімнің осы өмір бойы жазған, сызған дүниелерім басын құрап, өзім соны бір жарыққа шығарып қойсам деп. Балалар кейін шығара ма шығармай ма белгісіз, біреуі заңгер, біреуі дәрігер деген сияқты. Содан мен 10 томдық шығармалар жинағын құрастырдым. Жаңағы 22 жыл бойы баспасөзде жүрдім. 10 томдықтың 3 томы өлеңдер, поэмалар, балладылар. Ал қалған бір том Сәбит Мұқанов пен Ғабит Мүсіреповтің өмірі мен шығармашылығына арналған зерттеулер, жаңағы ғылыми баяндамалар, ғылыми зерттеу жұмыстары. Бір томы таза жаңағы кандидаттық жұмысым, тәуелсіз жылдарында қазақ поэзиясы. Қалғандарының көбісі әдеби портреттер. Бір том өзі, мысалы жаңағы әдебиет мәдениет ғылым бөлімінде отырғанда көптеген әдеби портреттер жаздым. Солар осындай. Оның ішінде жаңағы өзім бұрын жұртқа жария ете қоймаған кейбір деректі әңгімелерім де бар деген сияқты, күнделіктерім де бар деген сияқты. Міне осындай бір шаруа бітірдім. Ол еңбегіңізді бір жинақтап, елге бір табыс ұсынған екенсіз. Ұсындым. Жалпы кейінгі жылдарда мен енді поэмалар да жазылды, өлеңдер де жазылды, бірақ осы бір балладыларға деген құлшынысым көбейді. Өйткені өзі кезінде естеріңізде бар ма, осы Қайнеке Жермағанбеттің мұғалімі дейтін балладасы ана тілі оқулығында болатын. Соны біз оқыған кезде әлі есімде мектеп алғаш барғаным, сумкасының қалам дәптері алғаным, сол сумканың бір бұрышында жатқаны Кене Исаға кендір болды қармағым деп баяндалып бастайтын баллада сол бізге жүрегімізге жақын болатын. Соның ұзақ жылдар бойғы әсеріме, кейінгі жылдарда естелік, еске алу көбейе бастадыма, әйтеуір мен балалық шақ балладылар дейтін біраз бір жүйелі дүние жазып тастадым. Бірен сарандары жарықта көрді. Одан кейін тек қана балалық шақ емес, енді өзі бүгінгі күннің де кейбір дүниелері сол балладағы айналып жария болып жатыр. Мәселен, Сәбит Мұқанов пен Ғабит Мүсіреповтің музейінде міне ұзақ жылдар бойы келе жатырмын. Сонда Сәбең өмірінен де, Ғабең өмірінен де бір жақсы балалар жазылды. Соның біреуін оқып берейін. Бәрекелді. Тыңдап көрейік. Алтын қалам. Ғабе мен анда-санда сізді көрем, сізді көрсем жомарт бір күзді көрем. Мұқағали, Мүсіреп қарнау өлеңінен. Мұқағали, мұң шаққан жоқ мұндарға, мұңсыз мұндар ол ақынды тыңдар ма? Ғапыл дүние сырын кіммен бөліссін, Ғабең сынды сөз зергері тұрғанда, өз үйінде Ғабең сырбаз қалпында, радиодан өлең тыңдап, ән тыңдап, отырғанда Мұқағали кіріп кеп, жыр оқыды алдаспандай жарқылдап, сәлем берді қара сөзге қанатты, қара сөз де қабаққа мұң қамапты, оңашада ой бөлісті қосалып, талант қана таниды ғой талантты, жыр оқыды толқын-толқын тізбектеп, жыр оқыды Ғабеңді өзі іздеп кеп, айналасы өлең сөзді ұқпаса, асыл сөзден ақын күдер үзбек деп, мұңын шақты Мұқағали Ғабеңе, онда тұрған құпия жоқ дәнеңе, сөз қадірін түсінгендер азайып, өлең сөзден өшеме деп өнеге, Мұқағали өлеңдерін бағалап, Ғабең ылғи сүйсінетін қабағат, дәл мынадай екі ора ой кешу, дидар ғайып әлем ашты ғаламат. Үлкен ақын Мұқағали дау бар ма? Үйтменді қалай шебер аударған, қар өлеңнің қасиетін шынығып, данте менен шыққан екен заңғарға.
өлең оқып Мұқағали өр асыл өрнек ашып өзгеше бір жарасын ғұмыр мәнін өлшеп қойған ақынға ғабең сонда ұзақ сынай қарасын Мұқағали сырын төгіп жырында бата күтіп отыр бәлкім ырымдап шым-шым ойға батты өзі жүретін шалға келіп жолықсам деп бұрында екеуара ұғысқандай қабақтан екеуінде Алла ерек жаратқан сөзге сөздің көлеңкесін түсірмей көздеген мүлт жібермей дәл атқан сөйлер сөзін аңдап басқан қадамын көңілімен танитұғын адамын ғабең сонда бірақ ауыз сөз айтты Мұқағали мұқалмасын қаламың түсінікті Мұқаңында күй халі тіршілікте дүнияға сыймады отты жырдың ордасы бол дегендей ғабең оған алтын қалам сыйлады бұл балла да жыр тағзым деп санаңдар ұлылардан ұлағат ал жарандар қарасазда музейінде Мұқаңның жарық шашып тұрған алтын қалам бар. Әділқазаға, енді мынау жалпы мына тәуелсіздігіміздің қадірін, бүгінгі тыныштығымыздың қадірін біз қаншалықты бағалай алып жүрміз? Біз енді тәуелсіздігіміздің қадірін бағалауымыз керек. Мынау ұлт зиялылары әсіресе мына әдебиеттің, мәдениеттің, өнердің, ғылымның адамдары көп жылдар бойы кішкене еңсесі бәсең түсіп келген болатын. Өйткені біздің тәуелсіздік алдық, бірақ көп нәрселерден біз айырылып бара жатырмыз ғой. Деп биылғы мына елбасының рухани жаңғыруға байланысты көтерген мәселесі бұл өте үлкен сенім оятты. Кеудемізде қайтадан өзіміздің тәуелсіздігіміздің болашағына деген сенім оятты әрбірден соң. Өйткені дүние деген тек сылдырлаған тиын мен салдырлаған қару жарақтың жиынтығы емес қой, оны айтқан адамдар да бар. Ал енді мына біздің рухани дүниеміз жұтай берсе, жадымыз жағы өше бастаса, тарихымызды білмесек, ұлы құндылықтарымыздан айырыла бастасақ онда не болғаны? Онда тәуелсіздіктің болашағы болмай қалады ғой. Міне біздің тәуелсіздіктің болашағы осы рухани тарихи жадымызды жаңғыртуда. Сол арқылы қазақ халқының кешегісін де бүгінгісін де ертеңгісін де ойлау, саналы түрде ойлау, соны ойлайтын саналы ұрпақ тәрбиелеу, өсіру. Міне біздің мақсатымыз, мүддеміз осыған бағытталу керек деп ойлаймын. Бәрекелді. Қандай арманыңыз бар аға? Енді ол арман деген дүние таусылмайды деген расау деймін. Ол бәрібір мына тіршілікте адам өзі бір үлкен шаруаларды бітірсем дейді. Ақын өлмейтін бір өлең қалдырсам дейді соңында. Бәлкім сондай бір өлең жазу өмір бойы арман болатын шығар. Бәрекелді. Әділқазаға, енді мынау уақытыңызды бөліп студиямызға келіп өзіңіздің мағыналда көшелі әңгімеңізді көрермендерімізге ұсынғаныңыз үшін сізге алғысымызды білдіреміз ұжымымыздың атынан. Алла сізге деніңізге саулық берсін, шығармашылығыңызға жеміс тілейміз. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Студиямыздың мәртебелі қонағы болған Қазақстанның мәдениет қайраткері, халықаралық Алаш әдеби сыйлығының лауреаты ақын Әділғазы Қайырбеков. Емен жарқын әңгімеміздің басында келесі кездескенше.